Дезинфекциялау бұл оңай жұмыс емес. Өздеріңіз көріп тұрғандай, әскери қызметкерлердің барлығы арнайы киімдермен жабдықталған, арқаларына асып жүрген құрылғының салмағы 10 келіні құрайды. Ал оған су басқан кезде жалпы салмақ 40 келіге дейін жетеді. Олар дәл қазіргі уақытта Абылай хан даңғылы көшесін санитарлық тазарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Негізінен халық көп шоғырланған аймақтар бірнеше мәрте дезинфекциялаудан өткізіледі. Көкшетау техникалық институтының арнайы жасағы осы уақытқа дейін 12 тонна диахлор сұйықтығын шашып үлгерген. Көкшетау техникалық институтының жеке құрамымен құрылған топ қазір дезинфекция жұмысын жалғастырып жатыр. Өткен екі күнде ауа райын қолайсыздығы болғаннан кейін біздің жұмысымыз тоқтатылған болатын. Бүгіннен бастап біз қайтадан бастадық осы жұмысты. Қазіргі таңда біз орталық көшелер және де орталық базарын және де басқа сауда істейтін үлкен мекемелерді дезобработканы жүргіземіз. Орталық базарда біз қанша істеп жүрміз? Бір аптадай бәрін қосқанда бір 5 күндей болды. Істеген бізге толық сол 5 күннің ішінде барлық күндері орталық базарға арнайы көңіл бөліп, оны дезобработканы өткізудеміз. Кадет корпусының курсанттары көп қабатты тұрғын үйлердің аулалары мен балалардың ойын алаңқайларын, спорттық алаңдарды басты назарға алған. Курсанттар бір күнде 40-45 мың шаршы метр аумақты дезинфекциялайды. Айта кету керек, бұл жұмысқа кадет корпусынан 70 курсант тартылған. Басқа кадеттер бізде Астана қаласында қазір патрульдік жұмысқа 80 кадет, оларда осы екінші курстың кадеттері Астана қаласында. Жаңағы ішкі істер органдарымен бірге 80 кадет қаланы патрульдік бақылауға жұмыстарына кірісіп кетті. Сонымен қатар әскери қызметкерлер орталық көшелердегі аялдамаларды да күн сайын дезинфекциялап тұрады. Қазіргі уақытта облыс орталығында 100-ден астам әскери қызметкер індетпен күресуге үлес қосуда. Ал жалпы қала бойынша дезинфекция жұмысына 10 техника мен 400-ге жуық адам жұмылдырылған. Абзал Азаматұлы, Василий Вережников, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат.